талай мен үміткер Әлібек студия ортасында. Біраз сұрақтардан қашқақтап, іткесінен жауап бермей отқан Әлібек бар. Декольтемді жаппаймын деп отқан Құралай бар. Оған бұлқан талқан болып қатысы жоқ болса да, ашуланып отырған Ерлан бар. Сонымен Әлібек пен Құралайдың таныстығы жалғасама жоқ па? Ревью анонсынан кейін білейік. Бүгін көретіндеріңіз: ақша табатын әйелі Жанболат Найзабековтың өзі жатып ішер жалқауға айналған ба? Актер расында психикалық дертке шалдыққан ба? Маған өте қиынға соқты. Ансаған Садирханов қазақ стендап көрерменіне ренжулі ме? Жай-жай бүйтіп түртіп-түртіп айтасың да, қорқытып алмайын. Стендап комик алғашқы жеке кешін неге 18 плюс форматта өткізді? 18 плюс дегенде ол просто... Ревеню Заманбек фильмінің жабық көрсетіліміне 2 билет сыйлайды. Мен сені пышақтап-пышақтап шыққандарын ақтарып, миыңды ағызып, сол миыңды нанға жағып, мипалау ғып берем саған, түсіндің ба? Осындай да өзге жаңалықтар, 17:35 ревью ньюсте. Құралай, жауаптар толық алынған жоқ негізі. Негізі сұрайтын дүниелер көп сияқты. Не болды сенің ойың? Әлі со Ерланда отыр ма? Ерлан не дейді екен деп? Соған айтын беле отыр да. Ішінде қалып кетпесін мен де камера. Ал айтыңыздар, сіздерді сырласу кафесіне жіберейін деп едім ғой, жарайды. Жалғастырыңыздар. Құралай айтып отыр жаңа, сен сыйламай ма, мынау. Мен сыйламай қой, мен сені сұрап та отырған жоқпын. Негізі сөйлеспей ақ қойсын да болады. Просто айтайын деген, мына жерде қалың көрермен отыр. Білмеймін, сен жерлестерің отыр Ақтөбеде. Ер адамдар отыр, солардан ұялмайсың ба деген. Мен ұялмай ақ қой, мен вообще сыйламайық та қой. Сол жаңа ашық кеудеңнен сол кісілерден ұялмайсың ба саған? Бірақ сұрақ болды. Егер сол сұраққа нормально жауап берсең жауап бердің, жауап бермесең өзің білесің. Ары қарай менің сөзім жоқ болды. Енді мына жерде Ерлан аға, сіз маған ешкім емессіз. Бірінші эфирде көрдіңіз, бірінші эфирдегі тақырыпта өзіңіз тоже маған тиістіңіз дайындық кезінде. Қазір тоже маған тиісіп отырсыз. Мен айтам, менен алмай жүрген өшіңіз бар ма? Не есепті маған андай тіреліп қалдыңыз? Мені вообще қызықтырмау керексіз ғой сіз. Сіздің басыңызда құралай. Мен ойлап білмеймін мен сізді. Или ұнатасыз ба? Мен қызықсыз ба? Бәлкім Ерлан Құралайға ғашық па деген сұрақпен осы жерден тоқтата салайықшы. Әлібек, сұрағыма жауап берген жоқ сөйтіп. Жауап бергің келмейді де даже. Жауап бергің келмейді де даже. Сырласу кафесіне барасыздар ма, Құралай? Әйтпесем жалғаса берсе, екеуі тағы бір 10 сағат ұрсып отыра береді. Жоқ, танысып жалғасыз. Бара қойыңыздар. Ерлан, бір өзіңнен өзің ашуланып кетесің кейде, иә, түсініксіз. Бірақ қазір үлкен Ерлан емес, кіші Ерлан жайында болады әңгіме. Келе ғой ортаға. Ерекше бал ерке есімді үміткерің бар еді, иә? Қалдарың қалай? Әдемі болып жатыр, Кемел ханым. Өткен жолғы негізі анау кішкене сәл ұялып қалғаным бар, Абайды мекеніне жауап бере алмағаным бар. Бұл кісінің арқасында мен кездесуімді прям особенно қылып жасағаным бар еді. Әдемі қылып тұрып, бірге барып, сол оқып, енді толықтай оқымадым, толықтай оқып жатырмын. Абайды, басқа да тарихты, қазақ тарихын, қазақ әдебиетін. Керемет. Ерекше кездесу болды дейді бал еркемен бірге. Талқылайық оны. Иә, келіңіз. Келдіңіз, Балерке. Қош келдік. Қалыңыз қалай, жақсы ма бәрі? Жақсы, өздеріңізде қалай. Шүкір аман есенбіз. Ерекше кездесу дейді, қайда болды? Бірінші кездесуде жүріп қайтқан болатынбыз. Менің қалауыммен, менің барғым келген жерге бірге бардық. Екінші кездесуде кітапханаға барып қайттық. Ооо, кітапханаға. Абай атамыздың кітаптарын оқып қайттық бірге. Бір шамамен екінші кездесуде андай білім кездесу ретінде бүйтіп көзқараспен сондай ретінде шақырған болатынмын. Вот сол. Жақсы, видеоға түсіріңіз бе? Иә, әрине. Көріп алайық ендеше. Thank you.
біздің қалушы бала еке. Әттен жақсы кіреткен. Сонша жерден бабыл тей. Білмеймін мені, бір жерге алып кел. Сол үшін көреміз енді қандай екен. Мен айтпақшы бабыл тей деген әрсен шүкір кегем. Бірінші шүкір мен деп тұрыз. Әдемі, міне қатысушылар қараңыздар, біз сіздерден видео сұраған кезде міне осындай видео сұраймыз. Көрдіңіздер ме? Ол міндетті түрде бір әдемі мейрамханаға барып, мобилограф жалдау емес. Сол кездесудің вайбын бізге сезіндірсеңіздер ғой. Мен мысалға сездім кездесулері қандай болғанын, е? Әдемі түсіргенсің, әдемі монтаждағансың, жарайсың. Және маған өте қатты ұнап отқаны, иә, өткенде бір ұятты жағдай болды, бірақ содан сабақ алып, оны оқып зерттеуге барыпсың. Иә, зерттеуге бардым. Сол тарапта енді өзім енді Камила ханым ондай қатты ақылды емес, ондай қатты білем демеймін. Бірақ сол нәрседен кішкене сараптап, өткен жолғы эфирде кішкене намыстандым, еще маған қарап күліп не қылып отқан қатысушыларға кішкене бір-екі сұрақтарым бар еді, менде сұрақ дайындап келіп кішкене. Иә, қатысушылар күлген еді кәдімгідей, иә, сенің үстіңнен соны да білмейсің бе деп оны байқадық. Ботам депші. Кімге қоймақшысың ол сұрақты? Оралбек, бір сұрақ қояйын саған. Оралбекке, аха, микрофонды берсеңіздер. Оралбек. Менің өз күлмей бердім. Элементарный нәрсе сұрақ болғасын, қоя бер. Элементарный сұрақпен сұраққа жауап берейін де, бір сұрақ бар. Кел балалар оқылық деген сөздің авторының Ыбырай Алтынсарин. Қай жылы қай қалада тұңғыш мектебін шығарды? Түсінбедім. Ыбырай Алтынсарин қай жылы қай қалада ең тұңғыш мектебі салынды? Ұмытып тұр екенімін, бір қарап келермін, айтамын саған жауабын. Бір қарап келермін? Жоқ, ұмытып тұрмын, яғни негізі есімде болған нәрсе, жоқ, білмесең, білмеймін деп. Жоқ, жылын білмесең де ол айып емес енді, бірақ қаласың. Қай қалада? Есімде жоқ. Сенде Ерлан қызықсың. Кім білет қатысушыларды? Жоқ, Ерланда қызықта, Камила ханым. Это нечестно, несправедливо. Кеше өзі оқып алып, бізге бүгін сұрақ қойды. Жоқ, оқып алып дегенде. Онда бізде бүгін оқып алып, ертең дайын болып келейік онда. Иә, мен оқып алдым, мен дайындалдым. Мен айтып тұрмын ғой, мен толықтай білмеймін, бірақ оқып жатырмын толықтай деп. Оларды кім айтты бізде білет деп? Бұл жерде брат, жоқ, абай туралы дегенде, иә, элементарный сұрақ қойып тұрмын ғой, мен де соған абай туралы сұрасам, сен по-любому жауап беретін едің, дұрыс па? А? Мектепте отырып па не? Жоқ, мектепте оқытып па дегенде, ей, сендер түсіндерші, ағайындар, ё-моё. Сендер өздерің білмей тұрдыңдар да, кейбір кісілер білмей тұр. Вот. Жоқ, мысалы, Ерлан аға, сіз сол кезде қатты күлдіңіз кәдімгідей, ей, білмейсің ба, ұят қой дегенде тема болды мына жерде ше. Сізден сұрағанда да кішкене бір қолайсыздандыңыз, ыңғайсыздандыңыз. Маған да ол қатты обидно тиді да, Камила ханым. Өздері білмейді де, күледі мен басымнан. Сонымен қай қалада ашылды? Не дейсің, неге микрофонға айтыңыздар? Омбы деп жатыр. Мен білмеймін өзім. Шүкірал айттым омбы деп. Иә. Торғай ма, Торғай? Торғай. Жарайсың, иә, самғат сен. Жоқ, білмеймін, бірақ Торғай қаласында болады. Торғай қаласында я дұрыс айттым. Тағы да бір сұрақтарым бар еді деп еді, қойып болсын. Саня, сізден сұрайын. Қан мен тер трилогиясының авторы кім?
Саня, ол күн сабақта болмады, оны білмейді ол. Ол күн сабақ қатыспаған ол. Жоқ, келесі күнде маған тиіскен болатын Абайды білмедім ба? Юмай, бір түрлі емес па, ыңғайсыз емес па деп. Мен тиіскен жоқпын, саған көмектесуге тырысқан болатын. Екеуміз жаңа ғана бірге отырып дайындалдық қой. Неге нефтемін кетіп атсың? Жоқ, дайындалған жоқпыз. Мен жай ғана сұрадым сенен. Просто сол жерде ыңғайсызданғаннан кейін сол өзіңнен сұраған болатын. Сол кезде күлді маған. Мысалы, бұл эфирден былай тыс болған нәрсе. Сен бір злопамятный бала екенсің, не бәлек? Yeah. Мен Камила ханым, мен бұған наразымын, мен бұған қарсымын. Если сен білген болсаң, сұрақтың сол күні қою керек едің. Кеше дайындалып, бүгін қойып атқан сұрақтары орынсыз. Бұл жерде білімен ешкім никто не сравнивается со знаниями, брат. Айсажан, никто не сравнивается. Да, я согласен с тобой. Просто қараш, брат. Обидно тиеді ғой, брат. Мен дайындалып жатыр, мен әлде оқиым. Мына жерде мен шектеліп қалмаймын, әлде оқиым ша. Дайға шығып, көз маршығанда. Ерлан, знаешь, что-то кое-что есть. Знаешь, ты, пожалуйста, сен негізі ақылысың ғой, тут кое-что есть поважнее, брат. Вот мыналар білім тексерсе, кое-что поважнее есть. Білесің ба не ол? Оң жақта отырған бір қызың, сонымен бір ақылдасаң, бір күштірек болады да негізі. Жоқ, бірге ақылдастық қой, бірге сөйлесіп, бірге ақылдастық. Что такое наречие онда, екеуінде сұрақ? Бұл жерде сұрақтарды бірге дайындағансыздар, иә? Бірге дайындадық. Көрдіңіздер ме? Мен көмектесіп дайындадым. Что такое наречие, екеуінде сұрақ? Жоқ, айсажан, бұл жерде бір оқып алғаннан кейін, жоқ, мен қазір қорғауға шыққым келіп тұр негізінде. Онда үшеуінде сұрақ, что такое наречие? Подожди, айсажан, айтайын, иә? Бұл жерде Шах мырза үлкен сабақ беріп кетті да барлығымызға. Сендер элементарны зат білмейсіңдер деген ұқсатып. Ал Ерлан қарандар өзінің қателігін түсініп, ортамыздан жалғыз өзі тек қана сол нәрсені ұят көріп, барып кітап оқып, мысалы, сол нәрсені өзі үшін біліп отыр да. Неге жауап бермейсіңдер? Үшеуіне сұрақ қойды. Сен қорғаласың. Қазақшасын айтсаңшы. Қазақшасын мен білмеймін ғой, мен орысша оқыдым ғой. Қазақша түсіндірші. Мен де орысша білмеймін. Опаля. Сен орысша оқым дедің ғой. Мен дұрыс оқымағам. Абайды білмегеннен кейін дұрыс оқымаған. Қара бауырым, онда неге? Почему у каждого, я қара, брат, у каждого өзін қоятын біреуге сұрағы бар. Мен сендерге қоятын сұрақ, что такое наречие, үшеуінде білмей жатсыңдар. Бұл негізі элементарный бір нәрсе негізі. Хорошо, сендер сөзіне. Тура солай, бізде де бір нәрсе білеміз, бір нәрсе білмейміз, бауырым. Жарайды, айсажан, Камила ханым былай ғой, оның алдында мысалы, Шах мырза енді Ерланнан сұрады ғой Абай туралы, сол кезде білмей қалды да, көбісі күлді. И мына жақта Ерланның бізге айтқысы келгені, жартысы осы жерде отырғандардың көбісі білмейді ғой, сендер білесіңдер ма деген сияқты бізді. Соны тексеру мақсатында болды да, негізі бізге оқыңдар, сендер де тек қана ол эфирде тек Ерланға күлсе, енді мына жақта оқымай жүргендер де бар да, білмейтіндер де бар. Қазір қойып жатқан сұрақтары 9-шы сыныптың программасы екен, бағдарламасы, иә? 9-8. Қазақ хандығының алғашқы ханы кім екенін білмейтіндер де отқан шығар бәлкім бұл жерде енді. Деген айттым, иә, қазір дәрече анау-мынау деп сұрап отырсыңдар ғой енді. Білесіз бе? 9-шы қасым Әбілқайыр хан деп қойып отыр, бірінші ханды деп мысалы. Кім айтады? Мақпал. Керей Жәнібек. Ондай ойбай деп өйтіп, даже ол тарихты білу, білмеу барлығымыз үшін ұят ол нәрсе негізінде. Элементарный заттар дейміз. Абайды зерттеп не істеп жатқанына мен шыны керек қуаныштым. Одан кейін оқығаннан кейін мен баста туған жылынан шатасты, анадан шатасты, мынадан шатасты, күйші деді, басқа деді. Енді әдем зерттеп жатыр екенсің. Бауырым, ырза болсын, Абай атамыз көрді, бір өлең оқып берші, күшті қып, әдемілеп. Жоқ, оның алдыңғы эфирдегі нәрсені айтып берейін. Жоқ, мен шын айтам, қуаныштымын Абайды оқып жатқаныңа. Бір өлең жіберші. Али, ең басында бірінші эфирде, қазір Абайдың несін оқып беремін. Абайдың ең басында да есіңізде ма? Ең басында үміткер келген кезде, бес асыл істі айтып берші деген кезде, оған да қобалжығам. Екінші эфирде шыққанда, иә, бес асыл істі айтып. Айта ғой. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсе. Талап еңбек терең ғой, қанағат рахым ойлап қой, бес нәрсені көрсеңіз деген дегенде. Әдемі, иә, осын басынан бастап айтсаң вообще күшті болады. Қылым таппай. Жоқ, оны оқып тұр, просто ішіндегі ең асты сызылған нәрселерді айтып жатырмын да. Өтірік мақтаншақ. Ернішек бекер мал шашпақ деп кете бер. Әдемі, осылай зерттеп жүре бер. Енді қараш мысалға, Әли, сен әдебиеттен мысалға білімің бар, иә? Көп. Оған ешқандай бір нем жоқ. Бірақ географиядан саған сұрақ қоятын болсақ, сен мен білмей қалуым мүмкін ғой мысалға. Бұл жерде жоқ, мен жолдап атым қайта, әдемі, молодец деп. Иә. Жоқ, бала үйреніп келді. Бала ешкімді қазір төмен түсіріп жатқан жоқ. Просто оның наразылығы болғаны, алдың жолы шынымен де білмейтін адамдар да, сен білмейді екен соң, мына жерде барлықтар күліп кетті де, и ол кішкене алды да, мәңдер сендерге ответ сұрақ, өздерің білесіңдер ма деген сияқты нәрсе істеп жатыр да. Үйреніп келді, ол қазір сен барлық сұрақтарына жауап беремін деп ол айтып отқан жоқ қой. Мен Абайдың кітаптарын барлығын беске жаттап алдым, өлеңдерін білемін деп жатқан жоқ. Кішкене енді оқып жатырмын деп, кішкене талпынып жатыр жігіт деген әңгіме ғой. Жоқ, енді мен артық әңгіме айттым ба, Нұрбол? Жоқ, сен андайға шағып жатсың да, онда бір өлеңдерін оқып берші деп жатырмын. Абайдың бір өлеңін жіберші, вообще көрде жатқан атамыз қуанып қалсын деп жатырмын. Жоқ, өлең дәріпте деп жатырмын халыққа. Жоқ, соншалықты оқыған болсам жарайды. Мысалы сұрай салайын кімнен. Галина, Қазақстан Республикасының туының авторын білесің ба? Мысалы мен оқыдым, мен қуанамын, көзім ашылды. Тудың авторы. Элементарный нәрсе деп жатырсыңдар, элементарный сұрақ.
Білмейді. А неге күлмейсіздер осы кезде? Иә. Шәкен Ниязбеков. Қашан біліп келдің? Мен Ерлан бауырым, сколько материков на земле? Хорошо, түсінбеймін. Қанша материк бар бізде әлемде? Бұл жерде, если хотите интеллектуально пообщаться, пацаны, қыздар, давайте мына жерде бір ұсыныс жасайық. Айсан, былай, былай. Давай ұсыныс жоқ, ұсыныс жоқ, ұсыныс жасайықшы. Алтау деді, дұрыс па? Дұрыс па? Дұрыс па? Әрине дұрыс. Дұрыс, иә. Дұрыс жауап берді ғой, бірақ мына бұл жерде былай ғой, сіздерді бір білім жағынан сынау емес, оны бәріміз де түсініп отырмыз. Біреу әдебиет жағынан мықты, біреу географиядан мықты, біреу биологиядан мықты болуы мүмкін, иә. Біреу физиканы мүлдем білмеуі мүмкін деген сияқты ғой. Бірақ Ерлан айтады да, мен сол кезде толықтай жауап бере алмай қалғаныма, сіздер біріншіден күлдіңіздер, екіншіден Оралбек ана жақтан, өзім мына жақта Абай кім дегенге толықтай мынау-мынау-мынау деп айта алмай отырған адамға, сен Абайдың шынайы атын айт деп, жаңағы жығылғанға кәдімгі жұдырық болдың деп жатыр. Оралбек мысалға, сол дұрыс па? Сыбырлап көмектесіп жіберудің орнына, онда мынаны айт деп кәдімгідей үстінен төндіңіздер ғой сіздер. Мен өзі сынай деп отқан жоқпын да, ол кезде просто сұраған ғой, енді Абайдың шын аты кім, может білетін шығар деген нәрсе болған ойымда. Ондай сынай деген жоқ. Жоқ, андай мен андай ойлаймын да негізі. Я география басқа жағынан. В общем, әркімнің өзінің саласы бар. Бірақ қазаққа исі қазақ танитын бала, исі бала деп исі қазақ танитын тұлға, оны еңбек деген баладан кәріге дейін білу керек шығар деп ойлаймын. Жоқ, андай ғой. 17-ші қара сөз қандай деген кезде, ішінде бәріміз артқа тартынамыз, ұмытып қалуымыз мүмкін. Бірақ туған жылы қандай деген кезде, Абай кім деген кезде, күйші деген болмаса, композитор деген нәрсе, мысалы, ішінмен біртүрлі болып қалуы мүмкін. Мен Камила ханым, Абай күйші деген аузымнан шықты ғой негізіші. Сол тарапта мен де былай енді интернеттен қарап, чөп-чөп қалай кітапқа қараймын. Е, Абайда оказывается 4 күйі бар. Қара-қара. Енді бірақ қызыға қарашы, мысалы. Негізі күйшіге толықтай жатылмайды, бірақ шығарған 4 күйі бар екен. Иә, мысалы қара, қарапайым, мысалы Роналдо дейміз ғой, сол футболдан бөлек басқа бір іспен де айналысуы мүмкін. Оның тарихында. Енді Роналдо кім деген кезде, біз не дейміз? Футболшы дейміз. Енді ол неяқта бір пианино тартса, біз оны пианинода ойнады, болмашы домбырашы демейміз ғой. Дәл сол секілді, иә, оның өнерлері бар шығар, Абай күй тартып көрген шығар, бірақ оның басты факторлардың бірі емес. Абай ұлы ақын. Абайдың 45 қара сөзі бар, ол қазаққа ұлы тұлға. Міне дәл қысқаша ғана осындай жауаптар ғана. Мысалы сен нәрсе айтып отқаныңда шынымен ғой бәрін қарнашып отқаным. Абайдың саған тереңдетіп қойған жоқ ешкім сұрағын. Мысалы мен де саған айта салам, Шерхан Мұртазаның жүрекке әжім түспейтінің басты кейіпкерінің қызына аты кім десем, мысалы осы нәрседен шатасуымызға болады. Қайсы ол деген нәрсе? Бұл жерде түсініп тұрсың ба, брат? Бұлар біліп тұрып күлсе, мен жарай түсінемін оны. Біліп тұрып күлсе. А өздері білмейді ғой дейсің ғой. Иә, өздері де білмейді. Ол білесіңдер ма? Өйткені жарнамада белгілі болды. Осы жерде қатты күлген бір кісілер, содан кейін келіп мына жақта ортада. Ал сен білесің бе кім деген кезде? Білмейді олар. А можно сол күні қанша уақыт өткен сол моменттен, брат? Шамамен бір 4 күн, 5 күн деп. 4-5 күн осыны ойламай дайындапты жігіт. Негізі Үміткер ханым, сіз оған қалай қарайсыз? Менің ойымша, Ерланда қазір бір кішігірім бір детский поступок болатыр да, реніш қалып 5 күн ішінде сақтап, 5 күн дайындалып, қазір реніштерді айтып отыр. Сіз болашақта оған қалай қарайсыз негізі? По-моему, это детский поступок. Вроде нормально. Вроде нормально. Сіз негізі орысша оқығыз ба, қазақша оқығыз ба? Қазақша оқығам. Әп, бәрекелді. Негізі көзқарасыңыз қалай болып жатыр мысалға? Осы болып жатқан дүниелердің барлығына. Менің ойымша Ерландікі дұрыс, өйткені алдында шынымен де көп сұрақ қойылды да, мысалы білмейтін адамдар. Өздері де білмейді, бірақ Ерланға жабылып кеткен деп болды да, дұрыс сияқты өзінің көрсе. Және одан кейін Ерланның кітапханаға барып, бұның барлығын оқып талпынғанына қалай көзқарасыңыз? Күшті. Мысалы қарашы, мынандай нәрсе ғой. Өзінің қателігін түсініп, жөндеп жатқаны менің ойымша дұрыс сияқты. Алейдан қарашы, мен айта кетейінші. Мысалға ол сол күні өзі білмеді, енді біліп келді да, нарға қойды мысалы қатысушыларға. Олар да білмей қалып, ішінен ұялып отқандар, барады да намыстанады, ол да әдебиет тақтарып оқиды да. Енді оның несі айып деймін да, оқыса да айып, оқымаса да айып, білсе де айып, білмесе де айып. Сол үшін тырнақ астынан кір іздемей отқаның дұрыс болар. Алейдің шамалы неге шырпырып отқанын түсінбедім. Негізі Алей, сен барлығын білесің, иә? Оны да білеміз. Абай туралы білесің, өмірбаян білесің. Қандай ақын жазушы, қандай нәрсе жасағанын білеміз. Бұл жерде жаңағыдай айтып кеткендей определенный адамдарға сұрақ қойылып отыр да бұл жерде. Енді айтып отыр ғой жаңағы детский понятие деген сияқты. Қазақ қазақ хандығын құрған хандар кім десем, сен де отырасың қазір. Әркім өзін білген қоятын болса, ол нәрсе. Енді ұялмасаң ұялма. Әркім өзінің білген сұрағын қойғанға ешкім ұялмау керек. Енді сенің претензияң не оған? Айтшы маған. Оқимын, мен бұны барып зерттеймін. Және менің үстімнен күлген қатысушыларға да сұрақтар дайындап келемін.
деген сәрекеті маған жақты мысалға. Бірақ енді кітапханаға барып кездесу ұйымдастырғаны балаларға ұнады ма? Өйткені көп қыздарға бұндай дүние ұнамауы мүмкін. Және таныстық жалғаса ма? Жарнамадан кейін білеміз. Жарнама кезінде енді айтып жатыр ғой мына жерде, бізге тарих, әдебиеттен білім жалпы болашақ өмірімізде керек пе деген сияқты ер азаматтарға айтып жатырмын. Білімдеріңіз болған барынша абзал ғой мысалға, я, бір отырыстарда сол біліммен осылай паш еткізіп, мысалға білетіндеріңізді айтып жіберсеңіздер, ол қандай әдемі мысалға, ол артық етпейді. Сіздерге Айсажан мысалға керісінше саған жарасатын еді мысалға, барлығы ойлайды, ой, Айсажан ондай нәрселерді білмейді деп. А сен біл оларды, сенің дәрежең 10 есе көтеріледі сол кезде мысалға, я, мәссаған Айсажан біледі деп айтады жұрттың бәрі. Ерлан, мен сені қолдайым, ол өте дұрыс, осы бетіңнен қайтпа, ары қарай да білім ала бер. Ал балаларға ұнады ма кітапханадағы кездесу? Иә, ұнады. Ол жерде бір сөйлесуге болмайды дегенмен, бірақ сыбырласып сөйлесіп жатқандарыңызды көрдім, және бұл сұрақтарды да бірге дайындаған екенсіздер, е? Иә, yeah, бірге дайындағанбыз. Ол адамды жақындатады ғой негізі? Иә. Yeah. Ұнады барынша? Барлығы ұнады, иә. Yeah. Және жалғастырамыз ба таныстықты? Бұл жерде бір айтайын деген кішкене балаеркеден басқаша нәрселер байқаған сияқты едім Камила ханым негізінде. Сонымен таныстық тоқтатқым келіп отыр ма? Солай енді балаларға, неге деп өкінішке орай сұрауға менің эфирлік уақытым жетпей жатыр, бірақ таныстық тоқтады. Балаларға келгеніңізге көп-көп рахмет. Ал сіздермен құрметті көрермен қоштасамыз. Ертең 12:00-де НТК арнасында бір болайық. Сау болыңыздар.